Қарағандыда биылғы жылы тасқын суы шайған Шет ауданының тұрғындары баспаналарын зерттеген арнайы комиссияның шешімімен келіскісі жоқ. Өйткені сарапшылар су басқан кейбір тұрғын үйлерге су мүлдем кірмеді деген қорытынды шығарған. 2015 жылдан бері тасқыннан зардап шеккен баспаналардың бесеуін ғана жарамсыз деп таныған. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Аймағымызда ең бойымен комиссияның шешімімен Жанитай Сабазовтың үйі жермен жексен болуы тиіс, бірақ қара шаңырағын қимаған отбасы екі жылғы тасқын суынан сөгілген қабырғаларды жамап жақсаумен әлек. Өтемақының әлі төленбегенін айтқан азамат атқамінерлер жаңа баспана береді дегенге күмәнмен қарайды. Енді өзіміз кеп тұрамыз, осында үйімізді қимаймыз ғой. Мүмкін бермейтін шығар, мүмкін беретін шығар. Соңғы су тасқыннан кейін дүние мүлкі жарамсыз болып, мардымсыз өтемақы алғанын айтқан Бибісары Мусина үйіме жиһаз алуды қойдым дейді. Өйткені басқасын айтпағанда екі жыл бұрынғы топан судан зардап шеккен үйінде көктің иісі әлі мүңкіп тұр. Бірақ тасқын басталмай жатып, тұрғын үйді қаптармен қоршаған билік өкілдері баспанаға су кірмеді деп тұруға жарамсыз деген. Айдан қуып жіберді, бұл жаққа су кірген жоқ, палянға су кірген жоқ деп. Шенеуніктер үйлерге зерттеген арнайы комиссияның шешімінсіз баспаналар сүрілмейді дейді. Ал жергілікті қазынада әзірге 3 миллион теңгеден басқа қаражат жоқ сөзінше. Бұл сома үйсіз қалған 5 отбасының біріне үй сатып алуға бөлініпті. Енді қалған 10-нан астам миллион теңге 2 аптадан кейін түсуі мүмкін дейді. Біреуінің қаржысы қазір дайын, 3 миллион теңге біздің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының есеп шотында тұр. Соның екінші тұрғынынан сатылып алынатын үйдің және осы мына Қарамұрын ауылының ортасынан сатып алынатын үйдің ақшасын біз осында 4-ші маусымдағы сессиядан сұрап отырмыз. Шет ауданы Қарағанды облысы бойынша биылғы жылы тасқыннан қатты зардап шеккен. Зақым келген 15 үйдің бесеуі апатты күйде. Жергілікті билік өкілдері баспаналар сүрілгеннен кейін орнына енді ештеңе салынбайтынын айтады. Өйткені сарапшылар үйлер тұрған аймақты да қауіпті деп таныған. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.